250 мың доллар. Осыншама ақшаға сіздің қорадағы бір керексіз затты сатып алам деп біреулер хабарлама жіберсе, не істейсіз? Қора қопсыны қопарып, астын үстіне шығарып, адақтап кетесіз. Дәл қазір Түркістан, Жамбыл, Алматы өңірінің жұрты солай сабылып іздеп жүр. Іздеп жүргені жарғанаттың ұясы. 250 мың долларға мұны арабтар сатып алмақ екен. Не дейсің, ол ұяның ішінде рактан жазатын, адамды мәңгі жас қылатын сұйықтық бар екен. Амрита кокон дейді әлгіні. Бір қызығы, айдалада жатқан бұл қандай батпан құйрық деп сұрақ қойған ешкім жоқ. Үңгір аралап кетті. Біздің журналист бұл әңгіменің қаншалықты шындыққа жанасатынын білмек болып зерттеу жүргізді. Алмас деген бауырымыз екеуміз жарғанаттың ұясын сатып келе жатырмыз. Мыш-мыш ақша көрсетіп, әлгінде ғана жарғанат ұясын саттым, сатып алдым деген осындай видео Фейсбукта да, Ватсапта да өріп жүр. Осыны көрген жұрт, әй, осы жерге ұшып кіріп жүруші еді деп қыстың күні үйінің қорасының шатырын ашып жауып әлек. Жарғанаттың ұясын іздеп жүр мыналар. Қыстың күні үңгір аралап кеткендері қаншама. Страшный екен ғой ше. Не дейсің, жарғанат ұясын сатып миллионер болып кетіпті деген қаңқу сөз өте көп. Тап мынау адам байып кетті дейтін, бірақ нақты адресат жоқ. Әйтеуір жұрт айтып жүр солай. Ал жұрттың бәрі айтып кетсе, ол әлбетте алаяқтық. Бұл кәдімгі 5-6 адамнан тұратын ұйымдасқан алаяқтық. Не дейсің, әлеуметтік желіге жарғанаттың ұясын 5 мың доллардан 250 мың долларға дейін сатып алам деген қаңқу сөз таратам. Әлбетте, сыбайласым әлгі жарғанаттың ұясына ұқсас бір тауармен келе қояды. Мен уәде еткен әлгі 250 мың долларды шытырлатып санап беремін. Осы сәт әлеуметтік желіге мыңдап, миллиондап жүктеліп жатады. Мұны көрген жұрт, қарапайым жұрт не істейді? Еліріп, қора қопсысын ақтарып, іздей бастайды. Соңғы ақшасын шығара бастайды. Себебі жарғанатты табу мүмкін емес. Осы кезде менің тағы бір сыбайласым шұғыл ақша керек. 5-6 жарғанаттың ұясын бар жоғы 5 мың долларға бере салам деп жарнама жасайды ғой. Мұны аңқау қазақ сеніп қалады да 5-6 ұяны ұстап байып қалам деп маған шауып келеді. Жоқ, кешір, арабтар бұл бизнеске тыйым салды. Сатып алмаймын, сатып алмаймын, ренжімеші деп осылай айта қояды алаяқтар. Сонда не болды сонда? Бір сәтте байып кетемін, ақшаның астында қалам деген қарапайым қазақ түксіз қалады. Жоқ, ұямен ғана қалады. Ал алаяқтар міне, міне ақшаның астында. Жарғанаттың ұясы демекші, биолог ғалымдар айтып отыр. Бұл мақұлық ұя салмайды деп. Енді жарғанат ол кәдімгі тышқан. Тышқан дегенің жылқы секілді жануар. Ал енді сізге жылқының ұясын сатып алам десем, абсурд па? Жарғанат ұясы дегенде тура сондай ұят әңгіме. Летучие мыши, гнезд. Жарғанаттың ұясын тапқан адамға бірден Нобель сыйлығын ұсынуға болар еді. Себебі жарғанат ұя салмайды. Ол кәдімгі тышқан секілді ағаштың қуыстарында, шатырдың астында үңгірлерде өмір сүреді. Ол баласын кәдімгі тышқан секілді тірі туады. Төлі анасына жармасып алады. Бір айдан соң өзі де ұшады. Ал мынау видеодағы кокон бұл тропикалық араның ұясы. Ал енді бір видеодағы кокондарды аферистер лай саздан жасап алған. Алданып қалмаңыздар, жарғанатта ұя болмайды. Сонымен жарғанаттың ұясы болмайды. Ал мынау видеодағы не бұйым? Бұл құрқылтай дейтін құстың ұясы. Келесі көктемнен бастап бұл әдемі құсты қазақ жерінен көрмейсіз енді. Жоғалттық. Себебі жарғанат ұясы екен деп ауылдағы жұрт осы құрқылтайдың мыңдаған ұясын бұзып тастаған. Қазығұрт ауданы бүгінгі мынау жарғанаттың ұясын көптен бері іздеп жүрміз. Соны бүгін таптық, алып келдік. Ал енді ұя ішіндегі сұйықтық жайлы бір ауыз сөз. Оны Амрита, өлместің суы деп жатыр. Арабтар соған қызығып 250 мың доллар береді екен. Ертеректе перғауындар ішкен, бүгінгі күні оны президенттер, байшкештер пайдаланады екенміз. Пайдалы жақтарын айтып отырады. Жүрек ауруға, инсультқа, дағы қайсы, ушу паралич, любой эле баягы слабый организмди оживлять етіп жақсы таасир берет. Не дейсің, мынау сұйықтық рактан жазады екен. Мәңгі жас қалпыңда қалдырады екен деп жүр. Бұл айтқандарына жұртты сендіру үшін не бір тәжірибе жасап әлек. Бұл не пәле? Вот раковая опухоль. Мы тоже продаем. Да. Она напихивается. А есть еще вот такая Магнитная штучка. Вот она внутри. Я бұл баланың ойыншығы. Магнитті сұйықтық деген аты бар. Үйде де жасап алуға болады. Кәдімгі магнитті ұнтақтап, оған май құйсаң, осындай қоймалжың шығады. Магнитті жақындат, осылай зыр жүгіреді, пошымын өзгертеді. Түсіндіңіз ғой. Сонымен жарғанат ұя салмайды. Ұясы болмаса мынадай өтірік сұйықтық та жоқ. Бұл жай ғана ойыншық. Бір күлкіңді келтіретін нәрсе, жұрт осыған сеніп жүр. Жарғанаттың жаңағы ұясын іздеуі біздің жаңа надандығымыздың, біздің жаңағы білімсіздігіміздің белгісі деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден, бұл жаңа ақпараттық салада біз қазір көріп жатырмыз, көп негатив жаңалықтар көп. Соның орнына жаңағыдай ақпараттық, танымдық бағдарламалар болса, мысалға National Geographic болсын, Discovery болсын, жаңа ғылымға негізделген, білімге негізделген ақпараттық, танымдық бағдарламалар көп болса, бұндай жайттар орын алмайды деген ойдамын. Бүгінгінің үлкен қасіреті, жұрттың бәрі бай болғысы келеді. Еңбекпен, ақылмен емес, әп сәтте үлкен ақшаны тауып алсам, ие болсам дейді. Осы жолда жазықсыз тіршілік иелерінің ұясын ойрандап, мүйізі үшін қырып, өсімдіктерді түп тамырымен жойып, шетел асырып жатыр емеспіз бе? Обал сауап қалған бізден. Жануарларымызды құртып, құстарымыздың ұясын бұзып жатқан жоқ қытайлар. Оны бәрін істеп отырған өзіміз, өзіміздің қазағымыз, өзіміздің қара көзіміз, басқа ұлт та емес. Оны жаңағындай күнкөрістің қамы етіп, басқа адал жолмен астаппай, жаңағындай осындай табиғатымызды бұзу арқылы арам ақша табам деп жүргендердің енді обал сауаптан олардың мақұрым қалған деп ойлаймын. Қыстың қақаған ортасында үңгір түбінде ұйқыда жатқан жарғанаттарды ұя іздеген пысықайлар оятып үркітіп жатыр. Жарғанат. Олар оянып кетсе, қайта ұйқыға кете алмайды, үсіп өледі. Ал жарғанат қырылса, көктемде оңтүстік аймақта безгек эпидемиясы басталады дей беріңіз. Жарғанат небір ауру таратушы маса шыбынның 2 миллион данасын бір түнде жеп қоятын жәрдемші мақұлық еді. Еді деп өткен шақта сөйлеп жатырмыз, себебі қазір жарғанатқа геноцид жасап жатырмыз. Нұрбек Бекбау, басты бағдарлама.